2011 жылдан бері елімізде ғашықтар күні аталып өтіледі. Бұл Қозы-көрпеш пен Баян сұлуға құрмет. Дәл осы уақытта грузиялықтарды ғашықтар күнін тойлайды екен. Бұл дәстүр Кавказ елінде 1994 жылдан бастап қалыптасқан. Қарағанды тумасы жазушы Мария Шигалихина 7 жылдан бері Тбилисиде тұрады. Шығармашылық шабытының басты көзіне айналған жары Михаил Сибуа. Ертегі кейіпкері секілді сүйіктісін өз отанына таулы өлкеге алып кеткен. Келегеле Марияның Грузияға деген сүйіспеншілігі де артты. Сол себептен ерлі зайыптылар үшін 15 сәуірдің орны бөлек. Біздің танысымыз кездейсоқ жағдай емес, бұл маңдайымызға жазылған деп ойлаймыз. Жаратқанның өзі оны Қарағандыға келіп, ал мені ол тоқтаған жерге ертіп келген. Әрине оған ғашық болғанымды түсіндім. Оның арқасында Грузияға бой үйреттім, сүйіспеншілігім күшейді. Ол маған осы елді сыйға тартқан іспетті. Осымен махаббатым 12 жыл бойы жалғасып келеді. Бүгін 15 сәуірде Грузия ғашықтар күнін атап өтіп жатыр. Бұл дата Қазақстанда да ғашықтар күні екенін біліп таң қалдық. Осы мейрамды міндетті түрде тойлаймыз. Қазақстан мен Грузиядағы бүкіл ғашықтарды осы мерекемен құттықтаймын. Бұл елдерімізді біріктіретін мейрам. Грузияда ғашықтар күнін тойлауды осыдан 24 жыл бұрын журналист Бесик Чубанидзе ұсыныпты. Осылайша ол жан-жарына ерекше сый жасамақ болған. Ал ел парламенті осы бастаманы қолдап, 15 сәуірді ғашықтар күні ретінде бекіткен. Қазақстанда 2011 жылдан бері ғашықтар күні аталып жүргенін естіп, риза болдым. Махаббаттың тілі де, ұлты да жоқ. Ол ғашықтар арасындағы жоғары сезім. Грузия жерінен бүкіл қазақстандықтарды осы мерекемен құттықтап, мол бақыт, зор денсаулық тілеймін. Бұл күні әрине гүл мен сыйлық сататын дүкендердің саудасы қызып тұр. Тбилисиде ғашықтар үшін арнайы шаралар, концерттер, кинокөрсетілімдер мен саяхаттар ұйымдастырылған. Алғашында бұл мереке батыс еуропалық Валентин күніне балама ретінде ойластырылған еді. Алайда грузиндер жаңа мейрамды қуана қабылдағанымен ескісін де әлі естен шығара қоймаған. Рауан Мыңбаев, Анна Анастасиади, хабар 24, Грузиядан.